伤好的。өмірдің сан белесінде адасқан, жоғалтпашы аппақ нұрлы арманды. Ойларымда шырмаса да сан күдік, үзілмесін өмір дейтін мәңгі. Сен ұмытпай жүру үшін аяулы, жүрегіңді үнің қалсыншы жаңғыры. Қызым, егер бүгін қолың босап жатса, университетке барып, жұмыстарын көріп қайтсаң да болады. Мен Болатқа ескертіп қоямын. Зарина, міндетті түрде бүгін бар деп отырған жоқпыз. Бірақ үйде зерігіп отырғаннан көрі жақсы дегеніміз ғой? Иә, немесе қызым кішкене демалып, достарыңменен қыдырып. Жоқ әкем, сіз Болат ағаға хабарласа беріңіз, мен бүгін ақ барам. Үйде босқа жатқым келмейді. Міне, келістік, ақылдым сол. Иә, университеттің қай жерде екенін білесің ғой. Өзің оқыған мектептің жанындағы ғимарат қой. Әке, білем. Сәлем, қалайсың? Сен мұнда не істеп жүрсің? Қол бұрып кетіпсін. Мен такси күтіп тұр. Күте тұрады. Мен сенімен сөйлескім келеді. Сөйлесетін ештеңе қалмаған сияқты. Айтылатының бәрі кеше айтылды. Сен кешеге әлі ренжілесің бе? Ол жай қалжын болатын. Сен тексеру үшін айттым ғой. Зарина, тоқташ. Зарина! Тағы не болды? Мен жұмысқа кешігетін болдым. Қандай жұмыс? Сен не, басқа жұмысқа орналасқалы жатырсың ба? Иә. Yeah. Не үшін? Театрдан да, адамдарынан да жалықты. Зарина! Зарина! Маған өкпелі болсына шешім қабылдаған болсан, оның қажет шамал. Сен үшін емес, өзім үшін солай шештім. Зарина! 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 Зарина, мұнда кіріп ақымақтық жасама. Мен шешім қабылдап қойдым. Бұрын сенің ойың мен үшін маңызды еді, ал қазір олай емес. Маған уақытыңды бөліп, әуре болмай қой. Олар біздің қойылымды ұрлап алды. Театрдың сыртына афишасын іліп үлгерді.
Сен жаңа актриса таптың ба? Дұрыс болыпты. Енді оны алдамай қой. Сәттілік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Жүріңіз ішке қарай. О, гастрольдегі суреттерін салып қойыпты ғой. Көрдің бе? Екеуің бір-біріңе жабысып қалыпсыңдар ғой. Енді әріптес болған соң бірге суретке түсесің бе? Әйелім қызғанады деп қашып жүрмейтін шығармын. Басқа адам құрып қалып па? Бірге түсетін? Сәуле, сен дұрыстап қарасыш. Ішінде басқалар мен де түскен суреттер бар шығар, а? Соны ғана көре қалады екенсің. Көп сөйлемей маған шай құйып берші. Қашан қосылай менің аузымды жауып құтылады екенсің. Бұл жай ғана әріптес ретінде түскен сурет. Тіпті екеуіміздің де мұндай түскен суретіміз жоқ. Жүр. Тап қазір барайық та суретке түсейік. Дауа жоқ саған. Осыдан мен ойлағандай болып шықса? Ие, не істейсің? Көресің. Бір тұрыстап, шай ішкіз бедің ғой сен. Сендер мені ұмытып кеткен шығар десем. Жоқ аға. Ендеше не қып жүрміз? Дайындалмаймыз ба? Қақарға, бәрі біткен сияқты. Кеше театрға бардым. Біздің қойылымның афишасы ілініп тұр. Режиссер кім дейсіз ғой? Қуандық. Айжан. Иә. Сол. Оны қанша білсем де. Ақмақпын ғой. Бар болған солақ па? Бар болған сол болса жақсы болар еді. Зарина да, Ғани да менімен сөйлеспейді. Алдында Францияда бірге оқыған жолдастарымен хабарласып едім. Сонда не? Барлығын тастап, тайып тұр ендіше. Білмеймін, аға, білмеймін. Кет! Бар, бұл жерде не істейсің? Бұл жерде сен ешкім бағаламайды. Өйткен ешкім сені түсінбейді, ештеңені дәлелдей алмайсың. Бәрі өз ағысымен аға берсін. Өй, Қуандықтың айтқаны рас екен ғой. Енді не істей дейсің маған аға? Бәтесті, әйелімді. Тоқтат алмағаныма осы күнге дейін өкінем. Ол мені жек көрсе де, мен оның алдынан шығып тоқтатуым керек еді, жібермеуім керек еді. Міне, соның кесірінен әлі күнге дейін жалғызмын. Иә, жалғызмын.
Ильяс. Сені көрсем, мен өзімді көргендей болам. Сондықтан сен менің ақымақтығымды қайталама. Иә, түсіндім. Түсінсең сол. Өзіңнің айтқаныңды, растығыңды дәлелде. Тек өзіңе жақын деген адамдарыңды жоғалтып алма. Менің айтар ақылым осы. Бір мәселем шешіп бердіңіз ғой. Енді тура осы қарқында қойылымның жайын шешпесең жақсы болар еді. Өй, өзіңде бір ұят жоқ екен ғой өзі. Өзің еңбектен кішкене. Қалжындаймын аға. Енді бізге жақсы бір пьеса керек. Сол оқиғадан кейін жазғаным еді. Мә, оқып шық. Мен сіздерге шағын ғана жер бетінде өткен бір оқиғаны баяндап берейін. Бұл ғаламшарда соңғы 19 жылда бірде бір нәресте. Ромео! Джульетта! Джульетта! Асық енді монастырге, сонда өтер қалған ғұмырың. Сөзді қой, жөнелейік, күзетшілер қалды сезіп, бол енді бол, Джульетта, қояр болды, жұрт көреп. Жүре беріңіз, брадар, мен қаламын осында. Ромео! Қолынамын ұстап жатқаны не болды? Құты ғой, өлген болды ауланып. Ромео, Ромео! Құмпаған, Ромео, Ромео! Ай, не істеп тұрсың, кетпейсің бі? Мен кетуім керек бі? Мен емес шығар енді. Біресе кет. Біресе қал, өз білмейді, ненің дұрыс, ненің бұрыс екен. Айжан, жалғастыра бер. Қай жеріне келіп едік, ойым бөлініп кетті. Сүйетін жерінен бастай бер. Ой, қуандық! Жетер осында. Түсінікті болды. Сендер әлде тиянақтаңдар. Айтылған тұрсын ол, сізге бір кісі келіп тұр. Жәрет, мен жұмыс істеп беріңдер. Бізге шай әкеле ғой. Иә, бәке, келе қоймайтын ауылың ет, шай жүрсің бе дегенде. Әңгімеңді айта отыр. Ез олай өтіп бара жатып, өзіңмен біраз сөйлескені жөн көрдім. Дұрыс, дұрыс. Енді бізде бәрі баяғыша, театр. Жақында жаңа қойылымның премьерасы болады. Бәріміз соған дайындық үстінде өміз. Дұрыс. Дұрыс екен. Әлесті жұмыстан неге шығардым?
Осы әңгімені қозғамай ақ қояйын деп едім. Бірақ енді өзің бастаған соң айтайын. Сенің ұлың мені бүкіл жұрттың алдында масқара қылды. Солай ма? Солай. Әйтпесе себепсізден себепсіз мен оны жұмыстан шығармаймын ғой. Сенің ұлыңды қуып маған не көрініпті? Мен оған үлкен қойылымды сеніп тапсырдым. Жаса, өзімді көрсет деп едім. Тыңдамады. Мүмкін сен маған сенбей отырған шығарсың. Жоқ. Театрда кез келгеннен сұрасаң болады. Сенем. Айтуан. Өзің жас боп көрмегенде айттың ғой бәрін, а? Әбеке, әбеке. Білем. Бәрін де білем. Бірақ сенің ұлың маған құлақ асатын түрі жоқ. Тура мені бір жау көретті тұрады. Сондықтан оны мен өзің сөйлесіп, ақылыңды айтпасаң болмайтын шығар. Келсін, өз күнәсін мойындап, жұрттың алдында кешірім сұраса, менде қатып отырғаным жоқ. Жұмысқа қайта аламын ғой. Жақсы. Жарады. Кел, Мантекке. Әкел, ұстат қолыңда. Солақтасын. Жүлиеттен жесір қылған сорында. Жүлиеттаға аз көрем мен бұны. Күллі қала таң қалатын ендігі. Тоқташ. Барлығың сахнан оң жағына тұрыңдаршы. Тура қалпында тұрыңдар. Жарықты соларға түсір. Мантеке, Капулетти, сіздер сәл алдыға. Е, осылай тұрыңдар. Кел, Мантеке. Әкел, ұстат қолымда. Солақтасын. Жүлиеттен жесір қалған сорымда. Жоқ. Қайтадан бұрын орындарыңа. Жарық, бұрын орнына. Кел, Мантекке. Әкел, ұстат қолыңда. Солақтасын. Жүлиеттен жесір қылған сорымда. Ай, ұлы режиссерім, ай. Бүгін не істеп кеттің? Не істеппін? Жаңағы шешімдеріңді айтам. Басқа қандай жолдар бар деп қарастырғам ғой. Сен ондай қарастыруларың мен абайлы. Онсыз да бәрі бұл қойылымның әлиястық екенін біліп жүр. Білсе қайтейін. Театрда режиссер кім? Мен? Сен екеніңді бәрі біледі. Сол үшінде тып-тыныш, дайын қойылымды қойып жүре берсіңші. Әйтпесе мына түріңмен өзіңнің қадіріңді өзің қашасың.
Қалай? Біз міндетті түрде осыны қойымыз керек. Рахмет, балам. Ассаламу алейкум, Қасым аға. Қалайсыз? Уа алейкум ассалам. Ілияс, түн жарымда не ағып жүрсің? Тыныштық па? Ғани үйде ме? Иә, үйде. Ғани! Үйге кірсеңші. Жоқ, рахмет. Мен осы жерде күте тұрамын. Кім ол? Ғанидің досы ғой келген. Неге келдің? Ғани, ертерек ұйықта. Иә, иә. Бәрі жақсы ма? Жатар кезде ас бөлменің жарығын өшіріп жүр, кеше жағып кеттің. Жарайды. Кешегі ерегісіп қалғанымыз үшін ренжіп қалмаған шығарсың. Жоқ. Онда маған не үшін қырсығып жүрсің? Маңызды емес ұмытшы. Ғани, сен. Менің сендерден басқа ешкім жоқ. Егер ренжіткен болсам, кешір. Бірақ сен де түсін. Егер маған себебін айтпасаң, мен қай жерден қателік жасағанымды білмеймін. Көрген шығарсың. Біздің Ромео мен Джульетта ұрлап алыпты. Тыңдашы мен. Менде жаңа қойылым бар. Егер біз оны қоятын болсақ, бүкіл театрлар шулатамыз. Бірақ маған сенің көмегің керек. Әл тұрсың ба, Ғани? Жарайды, тек менің бір ғана шартым бар. Қандай? Біраз уақытқа сенің үйіңе көше тұрайыншы. Әрине. Жарайды онда. Кіршіке, менің бөлмемде күте тұр. Мен киімдерімді алып алайын. Аяқ киім кеш. Сонымен? Маған не үшін ренжігеніңді айтпадың ғой? Ол маңызды емес. Маңызды емес дейсің бе? Бұл суреттер жай. Досым болған соң. Иә, иә. Түсінем ғой. Ілияс. Бұны көргендерің тіс аренаға айтпай-ақ қойшы. Ол мені дос ретінде көреді. Мен сендерге кедергі жасамаймын. Ғани, сен қайда бара жатырсың? Түн болды ғой, кіре кетес. Айя, а жүзден есеп тұрсың? Әй, оңбаған. Мына жерге жатасың.
жақсы. Енді не істейміз? Бізге Зарина көндіру керек. Сен кешірім сұрамадың ба? Жаңа ғана айттым ғой. Бәлкім Қақарағаға барып көрерміз. Бір амалын топ берер. Аға ұйықтап қалған ба? Қаратаға не болды? Жағдайы нашарлап кетті. Енді неге ауруханаға бармадыңдар? Бармаймын деп қырсығып отыр. Сені көрем дейді. Қақарата? Кешір, Зарина. Ақымақ! Адам сияқты кешірім сұрауды да білмейсің. Басқаша шақырсақ келмейтін едің ғой. Зарина! Ғани ата? Ілиясты қойшы, сіздерден күтпеп едім. Зарина, қызым. Ата, қойыңызшы. Зарина! Зарина! Қақараға? Аға? Аға, не болды сізге? Қазыратаңыз демалып жатыр. Жағдай бір қалыпты. Ол кісі бұрын осында болып беді. Білмеймін, байқамаған біз. Қазір денсаулығына қауіп төндіретін ештеңе жоқ. Бірақ әзірге нақты диагноз айта алмаймыз. Ертеңгі анализден кейін белгілі болады. Оған қашан кіруге болады? Ертең келіңіздер, қазір ұйықтап жатыр. Жақсы. Рахмет. Ғани, сен бара бер, жүре ме? Зарина. Ілияс, болды, қойшы. Мен сен жібере алмаймын. Жаңа маған Қақараға өз оқиғасын айтып берді. Мен не түсіндім, білесің бе? Егер мен сен қазір жоғалтып алсам, көп жылдардан кейін өкінгім келмейді. Кешірші мен. Ілияс, жетер. Барып басқа біреуді қинаш, тек мені емес. Мен сені таңдап қойдым. Енді менен қашып құтыла алмайсың. Мен махаббаттың не екенін сені көрген кезде ғана білдім. Сен де солай екенін білемін. Сен оны қайдан білесің? Сезем. Сол үшін бір-бірімізді қинамай қойық. Келістік пе? Сенің жаңа актриса тапқаның өтірік қой, а? Не үшін өтірік? Шын. Адамның есін шығардыңыз ғой? Бөш өтірікті. Басқа-басқа
Сен қуанған шығарсың. Ой, қойыңыз. Қазір қалай сезініп тұр сөзіңізді? Шүкір. Қазір тәуірмін. Одан да бізге жоспарыңды айт. Ол күте тұрады. Алдымен сауығып кетіңіз. Иә, ата. Ілияс дұрыс айтады. Онысын ақылдасармыз. Сендер мен үшін шешім қабылдамаңдар. Уақытымыз тығыз. Оның үстіне мен өзімді керемет сезініп жүрмін. Баста, Ілияс. Жақсы. Гран фестивалі қатысу үшін ең бірінші Қазақстандағы іріктеуге қатысуымыз керек, дұрыс па? Бүгінгі күннен бастап фестивальдің іріктеуіне 3 апта ғана қалды. Бізде не бар? Қақараға жазған пьеса және 3 актер. Ендігі керегі 3 актер. 2 жігіт, 1 қыз. Олай болса, Нұртас Аслан Айнагүлді көндірейік. Сендер бүгін пьесамен толықтай танысыңдар. Сосын Қақараға ауруханадан шыққанша біз Зарина екеміз қойылымды қоятын орын іздейміз. Жақсы. Ғани, саған ең қиын тапсырма. Ол қандай тапсырма? Біз іріктеуге қатысу үшін алдымен оларға өтініш жіберуіміз керек. Сол өтінішті сен жібер. Қой, оның несі қиын? Айтпақшы, біздің өтінішімізді одақ қарай ма екен? Жоқ. Бірақ сен Айтуғанның атынан жіберуің керек. Не? Иә. Айтуғанның өзі білмеу керек. Біз қойылымға қатысу үшін рұқсат алып алсақ болған. Ол заңға қарсы әрекет емес пе? Қайтесің енді. Ал егер де мен ұсталып қалсам, сотталам ба? Ғани, біз сені қинамаймыз. Бірақ бізде басқа амал жоқ. Анда барып соғылып, мында келіп шығылып, сабақ алмай жүрміз ғой әлі. Білмегенді сұрамаймыз, айтса тағы тыңдамаймыз. Осы біздер қандай адамбыз. Мақтағанға желіп, сынаққаннан жеріні. Жақсы жаман айыр алмаймыз. Уақытынан кешігеміз, той-тойлаймыз, есіреміз. Жағдай болсын болмасын мейлі. Анда ұшы? Жоқ, бұл болмайды. Кенсеге ұқсайды. Театрға мүлдем ұқсамайды. Гүл, өзім ойлашы. Бұл деген мүмкін жүрек қой, неге түсін бітірсің сен, а? Қараш, Қазақстанның ішінде барлық қалаларды аралаймыз. Шетелге шығамыз. Ресей. Сен алды мен тыңда дегенді алып тастайық. Ал егер біз Қақаратай екеуміз сөзімізді ауыстырсақ қалай болады? Көру керек, көру керек. Көріңіздерші? Сенді қандай? Аслан, түсініп тұрсың ба? Мүмкіндік. Бізге жаңа режиссер келе бермейді. Өзі көрші, жаңа қойылым болады. Қалай болатын елесе сармай тұрмын, Ғани? Бәрі жақсы болады, сен шы маған? Мен айтып тұрмын ғой саған. Мен мына театрдың өзіне жаңа ән кірдім. Міне саған мүмкіндік, түсініп тұрсың ба? Саған мүмкіндік осы. Уақыт келді талпынайық, өзгерейік, ұмтылайық. Бәрі-бәрі өз қолымызда. Мынаған хабарласып көрейікші? Түндер өтіп барады. Осылай айлар өтіп. Бас емес пе? Thank you.
барады. Не жүрсің бе? Өзің ойлаш, жаңа қойылым, жаңа режиссер. Гран-при аламыз. Аслан. Бағасы кішкене қымбаттау болып тұр. Жарайды, рахмет. Түсірмеймін дейді. А, шай, өзім. Үш жүргенмін. Жұмыс жақсымын өзінде? Жақсы. Баруға болатын секілді. Жарайсың. Білген. Қашан басаймыз айлықты? Өзім айтам мен саған. Ойымдама бәрі жақсы болды. Ғани, болшы тезірек барайық. Не қып тұрмыз? Кішкене, шыдаңдаршы. Кішкене. Қазір. Қарын ашып кетті, болшы. Қалайсыздар. Сәлем. Сәлеметсіз бе. Ғани, сен мұнда Ілияс болады деп айтқан жоқсың ба? Сен бізді алдап алып келдің бе не? Сіздерді шақырған мен. Сіздерге ұсынысым бар. Мәссаған. Мен ұмыт көттім. Үйде қонақтарым бар еді. Ренжімесеңіздер, өздеріңіз жалғастыра беріңіздер, е? Мен кеттім. Ұртас, қашпасаңшы. Алдымен тыңдап алсаңдаршы, біздің не айтқымыз келіп тұрған. Сенер адамдарымыз сіздер болғаннан кейін шақырдық. Келгендеріңізге көп рахмет. Оқас жоқ. Біз Ғани кешкі ас деп шақырған соң келіп тұрғандағы түріміз ғой. Қайдан білейік алдап алып келген? Е, кешіріңіздерші, енді осылай болып қалды. Онда көп сөзбай, не үшін шақырғанымызды айтайын. Біз қойылым бастап жатырмыз. Соған сіздердің көмектеріңіз керек. Тағы да ма? Сендерді қоймайды екенсіңдер? Жоға, бұл қойылым бұрынғы сендер ойнап жүрген қойылымнан өзгеше. Гранд фестивальге қатысатын боламыз. Қалай, а? Бірінші іріктеуге қатысыңдаршы. Қатысамыз. Отамыз. Нұреке. Қуандық пен неше рет фестивальге қатыстыңдар. Біреуінде болсын жеңіске жеттіңдер ма? Жеткен жоқсыңдар, дұрыс па? Егер бізбен фестивальге қатысатын болсаңдар, жеңіске жетеміз. Және де бүкіл театр бізге таласатын болады. Болды, Ғани. Қиялдарыңа береке берсін. Жалпы қандай қойылым қойсаңдар да маған бәрібір. Қақараған театрдан шығарып жібергені сендерге аз болды ма? Не, жігіттер, шынымен. Айнагүл дұрыс айтады. Мен сендер мұна түрлеріңмен фестиваль тұрмақ іріктеуден өтетіне күмәнім бар. Ғани, айтуғаның кеше не айтқанын көрдің ғой? Нұреке, енді өздерің білесің. Рахмет, мен Ілияс үшін театрдан қуылғым келмейді. Менің балаларым бар, отбасым бар. Ертең жұмыстан шығарып жіберсе бәрін сендер асырайсыңдар ма? Кешір. Ілияс. Мен сендерді сыйлайым әрине, бірақ маған үйге кету керек. Қонақ дегендей. Жүр, Асан. Кеттік. Өй, өңшең.
қорқақтар. Ғани, енді оларды да түсінге болады. Я, қай бір жетісіп жүр дейсің. Бір шешімін табу керек. Айтпақшы, Ғани, сен Гранд фестивальға өтінішті жібердің бе? Сәлем, сөйлеш. Сәлем. Қалайсың? Жақсы. Отырсам бола ма? Отыр. Не болды, Ғани, не сұрайын деп едің? Жай, сенмен амандасып кетейін деп. Рахмет. Кейін кезде сені жиі көріп жүрмін. Иә. Жақсы емес пе осылай сыйластығымыздың жарасып жүргені? Ғани, саған не болған? Ештеңе. Айтпақшы, саған бір құжатқа қол қою керек еді. Қазір күте тұр. Иә. Ғани? Сен мұнда не істеп жүрсің?